танымал журналист Бейсен Құранбектің отбасы туралы 7 қағидасы. Бірінші. Сыйластық бірінші кезекте тұру керек. Үйленген күннен бастап мені сіз дейсің дедім. Бастапқыда сіз дегені құлаққа түрпідей естіліп, күлкіге көміліп қалғам. 15 жылдан бері сіз деген сөз отбасымыздың татулығының тірегіне айналды. Достарымның әйелдері біреуі 5 жылдан соң, біреуі 8 жылдан соң, біреуі 10 жылдан кейін күйеулерін сіз дей бастады. Анасы әкесін сіз деп сыйлап тұрса, бала да әкесін құрметтейтінін түсінеді. Екінші, сенің атанан менің атанам, менің атанам сенің атанан. Балдызыма ақыл айтсам, туған қарындасыма айтқандай айтам. Келіншегім қайнысына ұрысса, туған інісіне ұрысқандай ұрысады. Үшінші, қандай сыйлы қонақ келсе де үйімізге ішімдік кіргізбейміз. Төртінші, балаларымызды мектепке дейін хан сияқты сыйлаймыз. Мектеп кезінде шәкірт сияқты тәрбиелейміз. Мектептен соң дос сияқты сырлас боламыз, бірақ ақыл айтпаймыз деген. Бесінші, ренжісіп қалсақ 5 минуттан соң сөйлесеміз. Жақсы адамның ашуы шай орамал кепкенше. Жаман адамның ашуы басы жерге жеткенше. Біреуіміз қылт етсек, екіншіміз уақыт санап отырамыз. Алтыншы, біздің үйде ер азамат есеп бермейді. Телефон соғып, қайда жүрсің, қашан келесің деген сұрақ қойылмайды. Кейбір достарымның әйелдері телефонымен қайда жүрсің қанғырып деп жатқанын естігенде, телефоны болмаған біздің ата-бабалар не деген бақытты деп ойлаймын. Жетінші, ешқашан ажыраспаймыз. Маған әйел табылады, оған күйеу табылар. Ал балаларға бөтен біреу әке-шеше бола алмайды. Керемет асыл сөздерден үлгі-өнеге алып, өзіміздің өмірімізде де пайдалана жүрейік. Видеоны достарыңызбен, туыстарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.